Эфир продолжают мои коллеги. Ерганат, тебе слово. Күшті. Бүгінгі жұмыс күні күшті ақпаратпен аяқталды. Қымбат көрермен, алдымен қазір айтылатын жаңалықтар легіне қысқаша шолу жасап өтсек. Бүкіл қоғам қарсы болған зейнетақы қорындағы ақшаның шекті мөлшерін арттыру бойынша президент қандай тапсырма берді? Ал қаржы қордың емес, халықтыкі деген сенаторлар Асқар Мәминге қандай талап қойды? Баспанасы тіркеуі жоқ, аналар қайтып күн көрер. Прописка жайында бақыт отбасы сізге прописка жасап берген деді, жалған ақпарат. Азаматтарға көмек беріп жатырмыз деп есеп берген әкімдіктегілердің іш жүзінде ештеңе істемегені рас па? Просто отчет толтыру үшін жазама деп ойлаймын да. Конец года, а бюджет надо осваивать. Алматы облысының әкімдігі қар жауып тұрса да асфальт төсейтін технология ойлап тапқан ба? Бүгін түнімен алып жасап қойды ғой. Ылғи қар жауса қара жол төсейтін шенеуніктер не дейді? Елімізде әр үйдің кіреберісінде орнатылған домофонға ақы төлеу міндетті ме? Тұрғындардың тікелей құқықтарын бұзып отыр. Домофон ақшасын кімдер төлейді, кімдер төлемнен босатылған? Зейнетақы қорындағы ақшаның пайдалану мәселесіне ақыры президент араласты. Бүгін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев үкіметке зейнетақы қорындағы ақшаны пайдаланып үлгермеген азаматтар үшін шекті межені көтеруді жаңа жылдан емес, келер жылдың 1 сәуіріне дейін ұзартуды тапсырды. Айта кетейік, зейнетақы қоры бір апта бұрын пайдалануға болатын ақшаның ең төменгі шегі жаңа жылдан бастап өзгеретінін мәлімдеген. Жауаптылар мұны ең төменгі жалақының 41%-ға, яғни 42.500-ден 60.000 теңгеге көтерілгенімен түсіндірді. Отбасы банк мен зейнетақы қорының кеңселеріне күн сайын жүздеген адам ағылып, бір тәулікте 40.000-нан астам қазақстандық ақшасын пайдалануға өтініш берген. Халықтың дені аз уақытта қаржымызды алып үлгере алмаймыз, жауаптылар ертерек ескерту керек еді деген наразылықтарын білдірген. Бүгін сенат депутаттары үкіметтің бұл шешімімен келіспей, премьер-министр Асқар Маминнен мәселені шешуді сұраған. Енді президенттің тапсырысы бойынша 1 сәуірге дейін ең төменгі шек өзгеріссіз қалып отыр. Үкіметтен атаулы әлеуметтік көмек ала алмай отырған алматылық көпбалалы аналар жергілікті әкімдікпен қоса бақытты отбасы орталығы бізді әбден мазақ қылып бітті дейді. Өйткен аналарға хабарласқан әкімдікпен орталық қызметкерлері біресе көмір бердік, біресе тұрақты тіркеуге қойдық деп сүйіншілеп қоңырау соғатындарын айтады. Бірақ осы айтылған қолдауды көрмедік деген аналар көмек алғандардың тізімінде мүлдем жоқ біз деп налиды. Апатты жағдайда тұрған бұл бір бөлмелі үйді жалға алып, төрт баласы және қарт анасымен тұратын Сәния Тұңғатарова тұрмысымыздың түзелер түрі жоқ дейді. Жалғыз басты ана атаулы әлеуметтік көмектен де қағылған. Науқас баласы бар келіншек тұрақты жұмысқа да тұра алмайтынын айтады. АСП алу үшін ол документті көп жинауың керек екенсің. Одан кейін доходың болу керек. Тұрғылықты жерің болу керек. Ондай бізде жоқ. Сенде бір балаң бар ма, 10 балаң бар ма? Әр балаға бірыңғай берілсе, біздің талабымыз сол ғана. Осылайша жүйенің жөнсіздігінен жәрдемақыға шын мұқтаж болсақ та ала алмай келеміз деген аналар аудандық әкімдіктен көмек сұрап шаршаған. Айтуларынша әкімдік қызметкерлері хабарласып, көрсетілмеген көмекті көрсеттік деп тізімді тексереді екен. Сіздің үйіңізге көмір түсіріліп берді деді. Мен данымды, аты жөнімді айтып тұрып айтқан кезде мен таң қалдым соған. Көмірін ешқашан да алмағам дедім. Сөйтіп ем, біз шатысып қалдық, кешірім сұраймын деп сөйледі. Үшінші рет звондағанда не істейін деп жатсыз дегенде, фенге жазамын, үтікке жазамын бірдеңе, сіздің данныйыңыз өшіп жатыр екен, дұрыс емес екен деді. Соны толтырып жіберейін деді. Одан бері жарты жыл болды, фені де жоқ. Маған ештеңесі керек емес. Просто отчет үшін толтыра ма деп ойлаймын да сол. Тізім неге түрлене береді деген сауалмен барған аналардың уәжіне аудан әкімінің орынбасары нақты жауап бере алмады. Қазір көмірге мұқтаж кісілер болса, біз көмектесейік деп ұсыныс берді. Сосын біз сұраймыз, тізім жасақтап берілгенше. Вот. Тізімді ақыры аналар көре алмады, ал бақытты отбасы орталықтың басшысы тек тендер арқылы сатып алынған заттарды ғана мұқтаж отбасыларға үлестіреміз деді. Ал көпбалалы аналардың қандай жағдайда тұрып жатқанын өз көзіммен көруге барамын деген әкімнің орынбасары біз кеткенше келмеді. Әйгерім Ердәулет, Сергей Шуйский, Информбюро, Алматы.
Шымкентте тергеуге келинген 31 жастағы Нурболат Жумабаев полиция департаментінің ғимаратында жұмбақ жағдайда көз жұмды. Құзырлар оны кеше-кешке таман бірнеше көліктің ұрлығына қатысты деген күдікпен ұстап әкеткен екен. Алайда сұрақ жауап кезінде жүрегі тоқтап, азамат жедел жәрдем жеткенше қайтыс болған. Бірақ марқұмның туыстары бұған сенбейді. Олар полицейлер Нурболатқа кінәсін күштеп мойындату үшін қысым көрсетілді деген пікірде. Қапыда қара жамылған Ерғара Жұмабаев ұлы Нұрболатпен соңғы рет кеше күндіз сөйлесіпті. Айтуынша оны полицейлер көлік ұрлады деген күдікпен қолына кісен салып тергеуге әкеткен. Ал кешке таман ұлы қайтыс болды деген суыт хабарды естіген. Қайғы жұтқан әке Шымкенттегі мәйітханаға Қостанайдан жеткен. Ұлының денесін көрген ол өз көзіне өзі сенбепті. Нұрболаттың үсті-басы қатты көгеріп, кей жерінен қан шыққанша сабап тастаған дейді. Марқұмның әкесі бұған полицейлерді кінәлап отыр. Даже көрген адамдар бар ұрып атқанды, а олар қазір қорқып не бере алмай отыр. Показания? Иә. Кімдер болған? Қасында кім болған? Қаста бір. Жанында орыс бала болған бір, Сергей деген. Одан показания алған, ол бәрін ұрғанын бәрін көрсетіп айтып беріп тұрды, ұрды деп. Әкесі Нұрболаттың еш қылмысқа қатысы жоқ дейді. Айтуынша марқұм жуырда үйленбек болып Шымкентке қызды алып кету үшін келген. Осы кезде полицейлер оны бірнеше көліктің ұрлығына қатысы бар деген күдікпен департаментке жеткізіпті. Ерғара Жұмабаев полицейлер балама кінәні күштеп мойындатпақ болған деп отыр. Дегенмен погондылар жігіттің жүрегі ұстап жедел жәрдем жеткенше қайтыс болғанын айтады. 90 жылғы туылған азамат жауап алу барысында бірден өзін нашар сезінгенін айтқан. Оған ол кезде алғашқы медициналық көмек көрсетіліп, жедел жәрдем шақыртылған. Азамат жедел жәрдем келгенше еш түсінің жоғалтқан. Жедел жәрдем қызметкерлері тексеру барысында азаматтың мезгілсіз қайтыс болғанын растап тіркеген. Осы факті бойынша Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі өзіндік қауіпсіздік департаментін және қалалық прокуратураға хабарланды. Қазір марқұмның денесі сот медициналық сараптамада тексеріліп жатыр. Жігіттің неден көз жұмғаны соның қорытындысына қарай белгілі болады. Мақсат Жақсыбайұлы, Информ бюро, Шымкент. Ақмола облысында белгісіз мал ауруы тарап, ірі қара жаппай қырылып жатыр. Бір ғана Біржан сал ауданында соңғы 15 күнде кеселден өлген мал саны 40-тан асса, 2000-ға жуық сиыр ауруы жұқтырыпты. Бірақ ветеринарлар індеттің нақты себебін анықтай алмай жатыр. Мамандар төрт түрлі ауру белгілері бар малдан сынама алып, оны Нұрсұлтандағы зертханаға жіберген. Алдымен аузынан ақ көбі қаққан ауру мал көп ұзамай өліп қалады дейді тұрғындар. Дегенмен ірі қарада жиі кездесетін ауыз қуысының шырышты қабатының қабынуы аусыл сияқты аурулардың вирусы табылмапты. Белгісіз кесел әсіресе бір-біріне жақын орналасқан елді мекендерде көп тіркелген. Қазір Біржан сал ауданындағы 10 ауылда төрт түлікті аман алып қалу үшін мал дәрігерлері емдеу шараларын жүргізіп жатыр. Әйтсе де дәрі дәрмекті мал иелері өздері сатып алуы тиіс. Олардың айтуынша ауырған ірі қараға салынатын екпенің бағасы өте қымбат. 7000 теңге тұратын екпенің бір дозасы тек бір ғана малға жетеді екен. Алматы облысының әкімдігі қыстың күні қар жауып жатқанда жерге асфальт төсеп, күн жылда бітуі керек жұмысты әлі істеп жатыр. Шала төселген асфальт қазірдің өзінде жарылып, ойылық қалған. Екі апта бұрын ғана ағылпа жапалақтап тұрған кезде Талғардағы тротуарға жаңа жол төселген үшін аудан әкімінің орынбасары қатаң сөгіс салған еді. Бірақ бұл жағдай оған сабақ болмаған секілді. Жергілікті тұрғындар жылдың соңында ауа райына қарамастан қара жерді жаңарту бюджетті жедел игерудің бір жолы деп пайымдап отыр. Конец года, а бюджет надо осваивать. Бұл Алматы облысы Талғар ауданында кеше түнгі 10-дар шамасында түсірілген бейне жазба. Кадрда жұмысшылардың көшеге асфальт төсеп жатқаны анық көрінеді. Жазба авторының сөзінше мердігер компания бюджет ақшасын игеру үшін ауа райының суығына қарамастан қызу жұмыс істеп жатыр. Осы жерді қазып, канализация жасап, мына жерден новый неден мектепке канализация жүргізіп, қазып, жаман қып кеткен. Кеше өшер жаман болып жатқан, бүгін түнімен алып жасап қойыпты ғой. Көшеміз толық асфальт болғанмен батпақтан көз ашпаймыз дейді маңайдағы тұрғындар. Кешегі күнге дейін жолдың жиегі қазылған күйі ашық жатқан. Түнделетіп жауаптылар қармен қарбаласып, құбыр салып оның бетін асфальтпен жауыпты. Бірақ оның өзі қазір жарылып жатыр. Аудан әкімдігі болса, кеше түнде шыныменде жұмысшылар жолдың бір бөлігіне асфальт төсегендерін растады. Бірақ тұтастай емес дейді. Алдағы көктемде жолды толық жасау жоспарда бар екен. BI Global компаниясы өз қаражатына уақытша төсеу жұмыстарын жүргізді. Яғни блогердің жыл соңы ал бюджетті игеру керек деген сөзі негізсіз. Мұндай мәлімдемені жарияламас бұрын ресми ақпарат көздерінен ақпаратты нақтылаған дұрыс.
Қалғар ауданының мердігерлері қақаған қыста бірінші рет асфальт төсеп жатқан жоқ. Осыдан екі апта бұрын қардың үстіне асфальт салған үшін аудан әкімінің орынбасары Серік Түмшебаев қатаң сөгіс алған еді. Өмір Серікбекұлы, Влад Шишко, Информбюро, Алматы облысы. Енді Ресейден келетін аударымдарды үйден шықпай-ақ қабылдауға болады. Қазақстанда UnionPay картасын ашып, ынтымақтастық банкінен комиссиясыз тегін аударымдарды жылдам алыңыз. Аударымды аяқтау үшін тек UnionPay картасының номері мен алушының аты жөнін көрсетсеңіз жеткілікті. Ал картаны ашуға болатын банктердің тізімін UnionPay International сайтынан таба аласыз. Елімізде домофонға ақы төлеу міндетті коммуналдық төлемге жатпайды. Бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі осындай қорытындыға келді. Қазір жұрт домофон үшін ай сайын қалтасынан шырымдап ақы төлеуге мәжбүр. Ал құрылғыны орнатқан компаниялар тұрғындарға көрсетпеген қызмет үшін аспаннан ақша алып отыр. Домофоннан бөлек халық жеделсат қызметіне де көп шағымданады. Бұл жабдықтарға ақы төлеу қаншалықты заңды? Информбюро тілшілері анықтап көруге тырысқан еді. Людмила Келемник осыдан 4 жыл бұрын үйлеріне бөтен адамдар кірмеу үшін көршілермен бірігіп домофон орнатқан. Әр пәтерден ақша жинап, барлық керек жарақты сатып алған. Соның өзінде қазір қойдырған құрылғыға тұрғындар 340 теңгеден жинап береді. Онсызда азынаулық зейнетақысын жеткізе алмай отырған кейуана домофон шығыны да қалтаға салмақ салады дейді. Именно наш подъезд. 4 жылдан бері домофон бізде бір рет қана бұзылды орнатқан компания қалпына келтіріп кетті. Ал ай сайын әр пәтер 340 теңгеден төлеп отырамыз. Ол әрине мен сияқты азынаулық зейнетақы алатындарға ауыр тиеді. Көпқабатты осындай үйлерде қанша пәтер, қала бойынша қанша үй барын өзіңіз есептей беріңіз. Ал бәсекелестікті дамыту агенттігі қазір домофон ақысын міндетті коммуналдық төлем қызметінен түбегейлі алып тастау мәселесін таразылап жатыр екен. Айтуынша сатып алынған құрылғы тұрғындардың меншігі болып табылады. Бірақ көп жағдайда келісім шартта компаниялар ол жабдықты өз теңгеріміне енгізіп жібереді. Құжатқа аса мән бермейтін көпшілік оған үңілместен қол қойып шарт жасасады. Бұдан бөлек құрылғыны қолданғандағы тұтынылған электр қуаты да тұрғындардың мойнында. Сондықтан қазір агенттік өкілдері оңай олжаға кенелгісі келетін компаниялардың бұл әрекетіне тоқтам қоюды қарастырып жатыр. Заң жүзінде ондай міндет жоқ. Өздерінің арасындағы қағаз жүзінде құжатпен бекітілген келісім шарт аясында бар міндет. Сол міндетті орында орындамау әрине ол әр тараптың жауапкершілігі де сол келісімде жазылған. Ол міндетпен келіспеу және де оның күшін жою болды. Онда заңды жолы бар, яғни сотқа шағымданып, болмаса бізге шағымданып. Ал жедел сатыларды пайдалану міндетті коммуналдық төлем қызметіне енгізілген екен. Мамандар оның жүк көтеру қуаттылығы мен тұрғын үйдің қабатына қарап, орта тарифті бекітіп береміз дейді. Махаббат Нұржанқызы, Мақсат Жақсыбайұлы, Информбюро. Түркістан облысында Жетісай және Шардара газ өлшеу станциясы іске қосылды. Заманауи станциялар көрші Өзбекстанда елінен келетін көгілдір отынның көлемін ғана емес сапасында сипаттайды. Осылайша тұтынушыларға газ мөлшері дәлдікпен есептеліп жеткізіледі. Бұдан бөлек екі станция құбырға зиянды газ құрамындағы элементтерді дер кезінде анықтап отырады дейді мамандар. Құрылысы толығымен аяқталған Жетісай станциясы Өзбекстаннан келетін газдың алдымен сапасын анықтап, оның көлемін нақтылайды. Жобалаудан бастап салынып біткенге дейін станцияға тек жаңа технологиялар қолданылыпты. Ультрадыбыстық есептеуіш құралының қателесу шегі 1%-дан аспайды дейді мамандар. Газ өлшеу торабының өзі қазіргі заман ең заманауи ультразвуковой счетчиктермен жабдықталған. Қай торабын алсақ та, газды тазалау торабы болсын, барлығында тек ең жаңа технологиялар қолданылған. Өңірдегі екі газ өлшеу станциясы көршілден жеткізілетін газды қабылдап алу, оны өлшеу және дұрыс таратуды үйлестіреді. Қазтрансгаз компаниясы еліміздегі өндіріс ошақтарының сенімді, қуатты болуына, бастысы жұмыс сапасының артуына тұрақты мән беріп келеді дейді сала мамандары. Жетісай Шардара газ өлшеу станцияларының іске қосылуы газды өлшеу көрсеткіштерінің дәлдігін жақсартуға мүмкіндік береді. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдық қарсаңында екі станцияның іске қосылуы арқылы біз газ саласы мамандары энергетикалық қауіпсіздікті қамтамасыз етуге өз үлесімізді қосып отырмыз. Шалғайда орналасқан Шардарадағы газ өлшеу станциясы өзгелермен салыстырғанда ерекше. Электр энергиясы және сумен жабдықталуы өзінде дербес қамтылған, сыртқа тәуелді емес. Екі станцияда газды металл құбырдағы газ компонентінде химиялық элементтердің бар жоғын дер кезінде анықтай алады. Сондай ақ станциядағы жұмысшыларға вақтылық орын салынып, еңбек пен тұрмыстық жағдайларда қарастырылған. Ерлан Қуандық, Информбюро, Түркістан облысы.
Жантақ тимен бірге бір сарындағы күндерге ашық түстер еңгізіңіз. Бұл түйеткені көсімдігінің қайнатпасынан дайындалған сусын. Шөліңізді басатын шай, ағзаңызды тазартып, төзімділігіңізді арттырып, иммундық жүйеңізді қатайтады. Ал табиғи өнімдері қолмен жиналады. Енді әрі қарай эфир тізгіні сөздің шыны керек жобасының жүргізушісі Ирина Советжанқызында. Ирина. Рахмет, Ерғанат. Қайырлы кеш, бүгін сөздің шыны керектен көретіндеріңіз. Қаншама отбасының ойранын шығарып, соңы адам өліммен аяқталып жатқан жайттарға себеп болған ойын құмарлық дерті неге дендеп барады? Ол банктен бәлінбай миллиондап алып тұрып ойнап тастаған. Лудоманияның лайына батқандарды құтқарып қалу мүмкін бе? Оның емі қандай? Сол сияқты есірткі жаңа героин қолданып жатқан науқастардың Өзгенің қайғысынан өз бизнесін жүргізіп жүргендердің әрекетіне қашан тоқтау болады? Сол жерде ойын ұйымдастырып жатыр заңсыз. Бұл жерден заңсыз пайда кенеліп жатыр. Қаншама үкімет соны көріп тұрса да тыйым салмайды. Алдымен үйден ақша жоғала бастады. Бұл күйімнің құмар ойынға тәуелді бола бастаған алғашқы сәттер екен. Кейін ішімдікке салынды, ажырасып тындық. Сөздің шыны керек бағдарламасына жылап сұхбат берген алматылық келіншек осылай деді. Бұл күні-түні ойын автоматтарына телміріп, үй көрмей, тапқан терминалдағы құмарын басуға тәрк ететін көптеген ойын құмар азаматтардың отбасында болып жатқан жағдай. Ең сорақысы, олардың еш қайсысы өздерінің әлі қашан ауруға айналғанын түсінбейді, түсінгісі де келмейді. Ал жақындары зардап шегіп жатыр. Күні кеше ғана 450 миллион теңге жымқырды деген күдікке ілінген KCL Solutions компаниясының бұрынғы қаржы директоры тергеу барысында ол қаражатты букмекерлік кеңселерге салып ұтқызған туралы хабар тарады. Жарты миллиардқа жуық қаражатты ұтысқа салып жіберу сау адамның іс емес екенін өзі түсіне алды ма екен? Психиатр мамандар болса, ойын құмарлық, яғни ғылыми термині лудомания аталатын ойынға тәуелділіктің кесапат кеселі екенін, олардың нашақорлар мен мас күнімдердің күйіндей науқас екенін айтып дабыл қағуда. Бұл ауру болса, оның емі бар ма? Ал олардың осындай дертке шалдығуына тікелей себепші болған ойын бизнес өкілдерінің әрекетіне неге заң жүзінде тыйым салу мүмкін емес? Күні кеше қаржы мониторинг агенттігінің баспасөз қызметі KCL Solutions жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бұрынғы қаржы директоры KCL акционерлік қоғамынан жалпы соммасы 450 миллион теңге жымқырған туралы ақпарат таратты. Тергеу барысында экс-қаржы директоры қомақты соманы букмекерлік кеңселерге салып ұтылғанын айтқан. Мен болашақта мүмкін кешіре салғымда келетін шығар, бірақ осы нәрсе қайталана берсе бір күн болмасын, бір күн ол өз денсаулығымызға да зияны келіп кете ма деп қорқам, өйткені бізді осы 5 жылда менің көрмегенім жоқ ша. Бетін көрсетпей бізге жылап сұхбат беріп тұрған келіншектің кеселге қатысы жоқ. Бірақ бұл істе күдіктелінген азаматтың ауруы күйеуінікіне ұқсас. Гауһардың ойын құмар жарымен ажырасып кеткеніне жылға жуықтаған. Ойынға тәуелді болып қалу ауру. Оны білген сәтте емдеуге тырысу керек. Жалғыз өзімнің күшім жетпеді, жақындар болса сенбеді, дейді Гауһар. Банктен бәлінбай миллиондап алып тұрып ойнап тастаған. Сонысында күйіндім қатты. Және де соны ата-анасын айтқан кезімде, олар ұлдарының сөзін сөйліп шықты. Кішкене болса да арашалаған кезде басқы, ұшықпай тұрған кезде, арашалаған кезде көмектесіп жүргенде маған бұндай нәрсе болмас бе деп ойлаймын. Келіншек алдымен қалтамнан ақша жоғала бастады, артынша ұялы телефондарымыз ұрланды. Орынның өз күйеуім екенін кейін түсініп отырмын. Одан кейін қарыз көбейді, тапқанын ойынға салып тастағаннан кейін ішімдікке әуес бола бастады, дейді. Үйге қонбауды шығарды, ішімдіктің салдарынан болатын ұрыс керісте отбасымыздың шырқын бұзды. Бірақ ол өзінің ауру екенін мойындамады, дейді. Ал алматылық Айдын Махамбет ойын құмарлар өздерінің ойынға тәуелді болып қалғанын ауру асқынып кетсе де түсінбейді, дейді. Ұзақ уақыт букмекерлік клубтардың бірінде қарауыл болу жұмыс деген ол, онда келетіндердің ұтқанын көрген жоқпын. Ұтылатынын біле тұра келе беретін, дейді. Өзі дәрігер еді. Дәрігер болып жұмыс істеп бастаған. Сол бір күні жалақысын алып келді жаңағы жерге. Сөйтіп аз-аздан тікті де бір кезде қызығына кіріп кетті ма, 70 мың теңге ақшаны бір жарты сағаттың ішінде салып тастады. Ұтылған сәтінде ойын құмардан бақытсыз жан жоқ, бірақ ол сол қателігін қайталай беретіндей. Психиатр мамандар болса, ойын құмар мен нашақордың, мас күнемнің миындағы өзгерістер ұқсас, дейді. Олардың ұтылатынын біле тұра ойын жағалап кетуі нашақорлар секілді тәуелділіктің қамытын киіп алғандығынан, дейді.
Героин қолданған науқастардың миы сияқты, ол игромандар сондай миы. Жаңағы есірткі қолданған өзі рахат сезімін алмайды. Сам процесс дейді ғой, сол жаңағы бір жерге бару, сол рискованное поведение деген, қайда бір жерден ұрлап алу, қалай нәтиже сол сияқты, ойын құмарлықта сол. Сырт көзге мына ойын автоматтарының ешкімге зияны жоқтай көрінеді. Өзімен өз тұр ғой, кімге кедер келтіріп тұр дерсіз. Көбіміздің кез келген дүкен ішінде тұратын осындай ойын автоматтарын көре-көре көзімізде үйренген. Иә, ойын ойнау, ойнамау әркімнің өз еркі. Ешкім ол автоматтың алдына әлекімді желкесінен сүйреп апарып ойнатып та қоймайтыны анық. Бірақ көбіміз үшін әшейін темір терсек көрінетін осы терминалдардың қаншама отбасының ойранын шығарып, соқталдай жігіттерді маскүнемге, нашақорға айналдырып жатқанын білеміз бе? Түсінікті болу үшін таратып айтайын. Республикалық психикалық денсаулық ғылыми практикалық орталығының мамандары өздерінде емделетін нашақорлар мен маскүнемдердің теріс жолға түсіп кетуінің тамыры ойынға құмарлықта жатқанын айтып дабыл қағуда. Науқастарының ауру себебінің анамнезін жасаған психиатр мамандар ойын құмар маскүнемге кейін нашақорға айналатынын, бұлардың бәрінің емі бірдей жүргізілетінін айтты. Заңгерлер болса, ойын бизнесіне қатысты солқылдақ заң талаптарын күшейту керек. Психиатр дәрігер Мәди Қаламбекұлы ойын құмарлық ауру, бірақ ол асқынып кеткенге дейін ойынға тәуелді адамда жақындары да түсінбейді дейді. Ал асқынғанда маскүнемдікке нашақорлыққа ұласып кету әбден мүмкін екен. Өйткені мамандар нашақорлар мен маскүнемдердің ауруының түп себебін зерттегенде көбінің ойынға тәуелді болғанын анықтаған. Бірінші фактор жаңағы ойын құмарлық, сосын жаңағы ойын құмарлық күйзеліс басталғаннан кейін уже енді ақша жоқ. Ақша салатын ақша жоқ. Ең тиімді қол жетімді болғаннан кейін қазір арақ магазинге барады, арағын ішеді. Сол күйзелісті жай басу үшін. Дәрігер Қазақстандағы аурулар тізбегінде құмар ойындарға патологиялық тарту деп аталғанымен, ойын құмарлықтың жеке диагнозы емдеудің жеке хаттамасы жоқ дейді. Көбіне қосалқы ауру ретінде тіркеліп, нашақорлық пен маскүнемдікті емдегенде ем жүргізіледі. Оның емі ұзақ, оңалту әрі оқшаулану арқылы наркологиялық орталықтарда психиатр, психолог мамандармен жүргізіледі. Емге көнеді дейді дәрігер. Ал заңгер Камиша Есмұхамбетқызы ойын құмарлығын дейтін қолдан жасап отырмыз. Өз ерік жігерінің алдында дәрменсіз ойын құмарлардың құмарын басуға заңмен тыйым салынуы керек дейді. Ал олардың қайғысынан пайда көргіш кәсіпкерлердің де кәсібіне шектеу қажет деп есептейді. Үкіметтің шикілігі мынау барлық ойындарға жаңа шектеу салынды да, яғни облыстарға жіберді, бірақ дегенмен де мына қаланың ішіндегі ойындарға, яғни терминалдарға шектеу қойылған жоқ. Соған заңға өзгеріс енгізу керек. Әкімшілік кодексінің 444-ші бабы бар, ойынға араласқан адамды да жауапкершілікке тартуға болады. Әлгінде заңгер айтқан Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы заңының 444-ші бабы құмар ойындарға қатысу, тарту немесе рұқсат беру туралы заң талабы осы. Яғни құмар ойындарға ол үшін бөлінбеген орындарда қатысу заңсыз, бірақ құмар ойынға рұқсат бар. Тек сол ойын үшін бөлінген орындарда болуы заңды деген сөз. Сонда сауда орындарындағы орны заңды деген сөз бе? Дүкеннің бір бұрышын жалға алып автоматын қойып қойған кәсіпкердің кәсібі заңды деген сөз бе сонда? Өйткені заңдағы ойын автоматтары болмауы тиіс нысандардың ішінде дүкен жоқ. Ал интернеттегі небір ұтыстаршы, оны да шектеп жатқан ешкім жоқ. Ойын құмарлардың ойыны осылғанша емес, түгі қалмағанша ойнай беруіне мүмкіндік жасап қойғанбыз. Бірақ бұл мәселе тек сол ойын құмарлардың жақындарының ғана жарасы деп ойласақ қателесеміз. Себебі бүгінгі ойын құмардың ертеңгі маскүнеммен нашақорға айнала бастауы күллі қоғамның мәселесі. Ертеңгі күні емге көнбей қоймаса болды. Бүгінге айтпағым осы, аман болыңыздар.